Жалпы білім беретін Қарауыл гимназиясының төртінші ә сынып оқушысы Әділғазина Қарлығаш. Абай Құнанбаев «Жасөспірім замандас қапа қылды». Жасөспірім замандас қапа қылды. Сабыр ар жоқ, аял жоқ, ілді жұлды. Тұрлау қылып еш нәрсе басқара алмай, сенімі жоқ, серменде өңкей жынды. Жамандық жақсылықпен оған бір бәс. Дінісін, құдайысын айыра алмас. Арын сатып, ант ұрып іздегені бір семіз ат, аяғы бір табақ ас. Тұрлаусыздың қолынан не келеді? Ынтасыз қайтып өнер үйренеді? Еңбегі жоқ, еппенен мал табам деп. Сендіре алмай, сене алмай сендіреді. Онда оны алдайды, мұнда мұны. Жанын берсе, таба алмас сөздің шыны. Алты жақсы 100 жылқы болған басы, бір семіз ат болады мұның құны.